Сәлем арна көрермендері, қазақша тілді арнаның дамуына үлес қосып тіркеле кетіңіздер. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ел тұрғындарын республика күнімен құттықтады деп хабарлайды Адырна ұлттық порталы. Мемлекет басшысы өз құттықтауында республика күнінің мән-маңызын айшықтап, отан, әділетті Қазақстан сынды қастерлі ұғымдардан сөз етті. Құрметті отандастар, баршаңызды республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларация қастерлі тәуелсіздігімізге жол ашты. Сондықтан бұл тарихи құжаттың мән-маңызы зор. Біз биылдан бастап республика күнін ұлттық мереке ретінде жаңа мазмұнда атап өтеміз. Осы бастама жұрттың кең қолдауына ие болып, дәстүрге айналарына сенімдімін. Республика күні халқымыздың рухын көтеріп, елдігімізді нығайтатын, бірлігімізді бекемдеп, ынтымағымызды арттыратын айшықты мереке. Біз әділетті Қазақстанды құруға кірістік. Барша қазақстандықтар белсене атсалысқанда ғана осы игі мақсатқа қол жеткізе аламыз. Себебі мемлекеттің тірегі де, басты байлығы да азаматтар. Жаңғырған ұлттық мерекемізге орай өңірлерде бірлігіміздің символы көк байрағымызды көтеруге арналған салтанатты рәсім өтеді. Бұл ұрпақ санасында отансүйгіштік қасиетті, елдік рух пен ұлттық ұстанымды бекемдей түсетін маңызды шара. Көк туымыз егемендік, азаматтық, бірлік, бейбітшілік сынды ізгі құндылықтарды ұштастыратын қастерлі рәміз. Біз байрағын биік ұстаған бабалардың ұрпағымыз. Сондықтан ту көтеру рәсімі ұлттық мерекенің маңызын арттырады. Қазақстаннан басқа отанымыз жоқ. Бағдарымыз айқын, мақсатымыз ортақ. Біз тәуелсіздік тұғырын биік ұстап, мемлекеттігімізді нығайта береміз. Өйткені отанымыз бір, мемлекетіміз бір, халқымыз бір. Ендеше әділетті Қазақстанда бірге құрайық. Баршаларыңызға зор денсаулық, бақ береке тілеймін. Еліміздің егемендігі баянды болсын, деді президент.